Дәл осы минуттарда Нұр-Сұлтан қаласында шетелдік һәм қазақстандық тревел блогерлердің форумы өтіп жатыр. Белгілі вайнерлер мен ютуберлер бүгін туризмді дамыту, брендинг, блогинг секілді трендтерді талқылайды. Енді дәл қазір әріптесім Жасын Біркенов тікелей эфирге шығуға дайын екен. Жасын, қайырлы күн. Сонымен форум жаңалықтарын өзіңізден білсек дейміз, сіз эфирдесіз. Рахмет, жансая, қайырлы күн. Иә, шынымен де мынадай осынау халықаралық деңгейдегі форум Қазақстанда алғаш рет өтіп жатыр. Жалпы бұл жиынға қатысу үшін 4000-дай адам тіркелген екен. Өтпегендеше, өйткені бұл жерге тек Қазақстанға ғана емес, тмд мемлекетте, тмд аумағында ғана емес, тіпті бүкіл әлемге әйгілі ютуберлер, вайнерлер һәм интернет белсенділері қатысады. Олардың ішінде Мұрат Осман бар, бұл азамат Follow Me True жобасының авторы. Жалпы Forbes журналы бойынша әлемдегі ең беделді тревел блогерлердің үштігіне кіреді. Сонымен бірге бұл жерде америкалық Луи Джон Кул да бар, ол да YouTube блогері. Оның YouTube парақшасында 2 миллиондай оқырманы, көрермені бар екен. Қазақстандықтардың ішінде Біржан Әшім, Бейбіт Әлібеков, Алишер Елікбаев сынды танымал блогерлер де бар. Бүгін бұлардың барлығы да осы алаңда жаңа медианың мүмкіндіктерімен интернет контентті қалай жақсартуға болатыны жайында талқылайды. Жалпы мұндай блогерлер форумы не үшін керек, ол туралы мен қазір менің қасымдағы мейманнан сұрайтын боламын. Мадияр Қожахмет, Қазақстан Республикасы ақпарат және қоғамдық даму министрлігі комитетінің төрағасы. Мадияр, қайырлы күн. Жалпы осындай форум не үшін керек бізге? Осындай форумның негізгі мақсаты, бұл қазіргі таңда әлеуметтік желілердің маңыздылығы күннен күнге артып бара жатыр, сондықтан да осы салада жастардың дұрыс мағлұмат беріп, оларға осы форматтағы ең үздік тәжірибелерді, үлгілерді көрсету үшін жастарды беделді блогерлермен бірге жинап, арнайы мастер-класстар ұйымдастыру үшін және осы саланы жаңадан жастарға таныту үшін осындай үлкен форумды ұйымдастырғалы жатырмыз. Жалпы бізде Қазақстанда блогерлердің даму тенденциясы қалай жүріп жатыр? Қазір байқаймыз, блогерлерді қоғамдық пікір қалыптастыратын бір топқа айналды емес пе? Әрине, қазіргі таңда біздің әлеуметтік желілердегі блогерлердің осы интернетте өздерінің парақшаларын жүргізетін адамдардың беделділігі, олардың көрермендері өсіп келе жатыр. Күннен кейбіреулерінің көрермендері 1-2 миллионнан асып келе жатыр. Ол жаңа әлеуметтік күш деп айтуға болады. Сондықтан да осы күшті дұрыс жолда пайдалану үшін жұмыс жасауымыз керек. Біздің де мысалы тек қана Қазақстан аумағында ғана емес, жалпы шет елдерге де танымалдырға блогерлеріміз өсіп келе жатыр. Кейбіреулеріңізді сіз өзіңіз айтып кеттіңіз. Осы жұмыс әрі қарай жалғастыру үшін осындай шараларды ұйымдастыру керек деп ойлаймын. Олай болатын болса, бүгінгі форумның жұмысы жемісті боларына сенейік. Рахмет сізге. Рахмет. Жалпы бүгін форум аясында Хабар агенттігінің Хабар арнасына YouTube батырмасы, алтын батырмасы берілетін болады. Бұндай батырма жалпы 1 миллион оқырманы бар каналдарға беріледі. Бүгін міне осындай жаңалықтар. Бұл жөнінде алдағы жаңалықтар топтамасына міндетті түрде толығырақ әңгімелейтін боламыз. Жансая. Рахмет, Жасын. Олай болса, алтын батырма баршамызға да құтты болсын дегім келеді. Дәл қазір халықаралық блогерлер форумы барысынан бізбен тікелей байланысқа шыққан әріптесім Жасын Біркенов.